Қарасора 2022 республикалық жедел алдын алу іс-шарасын өткізу барысында полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының, патрульдық полиция батальонының, полиция департаменті кинологиялық қызмет орталығының қызметкерлері, қатарынан құрылған мобильді топ, Жамбыл облысының аумағына кіретін және шығатын автокөлік құралдарын тексеру бойынша мақсатты жұмыстар жүргізуде. Осындай іс-шараларда жүргізу кезінде Алматы-Екатеринбург республикалық маңызы бар тас жолының 360 шақырымындағы Мойынқұм ауданы Шығанақ кентінің жанында Нұрсұлтан қаласының 41 жастағы тұрғынының басқаруындағы ВАЗ-21014 маркалы автокөлігі тоқтатылды. Күдікті өз кінәсін толық мойындады. Қордай ауданының уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Нұрсұлтан қаласының 41 жастағы тұрғынының басқаруындағы автокөлікті ТЭИ атты қызметтік инспекторлықтың пайдалана отырып тексеру барысында көлік салонынан ақ полиэтилен пакеті табылып, тәркіленді. Оның ішінде жалпы салмағы 3 келеден астам ғашыш есірткі заты табылды.